саламатсыздар ма құрметті көрермендер алты жүз қырық сынып математика тамыра баспасы а және б пункттерінің ары қашықтығы есі километр а пунктінен велосипедші б пунктінен мотоцилші бір уақытта шығып бір біріне қарама қарсы жүрді демек бізде а және б пункті берілген А қашықтығы бізде ес километр және а пунктінен бізде велосипедші шықты және мотоциклші оған қарама шықты. велосипедшінің жылдамдығы в десек велосипедшінің жылдамдығы вдан в а километр сағаты. ал мотоциклшінің жылдамдығы ал бұл мотоциклшінің жылдамдығының нөл бүтін онан үшінде. демек в мотоциклші бөлігі бойынша санды табу үшін санды бөлеміз демек нөл ке а бөлінген нөл бүтін жай бөлшек түрінде жазайын бөлшекті бөлшекке бөлгенде бірінші бөлшекке екінші бөлшекке кері бөлшекті көбейтеміз бөлгіш бөлшекке демек бөлшектің алым мен бөлімін орнын ауыстырамыз сонда үштен 10 а километр сағат болады мотоциклшінің жылдамдығы велосипед мен мотоциклші неше сағаттан соң кездеседі бізде жолдың формуласы s yes тең болса уақытты табу керек демек есті yes ті бөлеміз в ға yes ес дегеніміз жол в дегеніміз жылдамдық т дегеніміз уақыт және бізде в дегеніміз велосипедші мен мотоциклші бір біріне қарама қарсы жүргендіктен жылдамдықтарының қосындысы болады қосайық орнына қойық, бізде айетін, мата а еті мотоциклшінің жылдамдығы үштен он а ұқсас мүшелерді біріктіреміз алдындағы коэффициенттер қосылады немесе ортақ көбірік аны жақша сыртына шығарып жіберсек болады және алдындағы тұрған бірді үштен үш деп жазсам болады үшті үшке бөлсем қайтадан бір шығады үштен онға қоссам және а бар беттен 13 болады. А және бізде аның мәні берілген 12 орнына қояйық. 3-тен 13 көбейтілген 12, 12 мен 3-ті 3, 3 ке қысқартамыз. 3-ті 3 ке бөлсем 1, 12-ті 3 ке бөлсем 4. 4-ті 13 ке бөлсем 52. Келесі формулы қапар орнына қояйық. тің орны біз 78-ді қойамыз оның орнына біз елу екіні қоямыз бөлшектің сызығы бөлу деген сөз басқаша сонымен бөліп жіберейік жетпіс сегізді бөлейін елу екіге бір бүтін оннан бес демек бір бүтін оннан бес демек велосипедші мен мотоциклші бір бүтін оннан бес сағатта кездеседі жауабы тең бір бүтін оннан бес сағат болды тыңдағандарыңызға рахмет сау болыңыздар